Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен бірге өте дәмді 10 минутта дайын болатын, құрамына көп затты қажет етпейтін осындай әдемі кекс пісіретін боламыз. Ол үшін бізге 200 грамм қаймақ, 2 жұмыртқа, 50 грамм сұйық май, қопсытқыш, 150 грамм шекер және ситадан өткізілген 200 грамм ұнды дайындап қоямыз. Енді 2 жұмыртқаны жарып, үстіне шекерімізді қосып, жақсылап араластырып аламыз. Жұмыртқа мен шекері ерігенше жақсылап араластырып алдық. Кішкене көпіршіді, көлемі жағынан сәл үлкейеді. Сол кезде үстінен сұйық заттарымызды қосып, тағы да араластырамыз. Бізде сұйық заттар қаймақ және 50 грамм сұйық майымызды қосамыз үстінен. Барлығын бірге жақсылап араластырып, біркелкі масса болғанша араластыра береміз. Массамыз дайын болып қалды. Дайын болғаннан кейін дайындап қойған ситадан өткізілген ұнымызды қосамыз. Ұнды салғаннан кейін үстінен қопсытқышты бірден қосып, бірге араластырамыз. Кішкене қоюланғаннан кейін оны араластыру сәл қиындайды. Сол кезде қасықпен жақсылап араластырамыз. Міне видеода көргендеріңізде қоймалжың масса пайда болған кезде оларды қағаз ыдысқа немесе силиконды ыдыстарға құйып пісіре беруге болады. Ешқандай майлаудың қажеті жоқ. Барлығын осылай рет-ретімен салып болғаннан кейін 180 градуста қызып тұрған пешке 10 минутқа салып аламыз. Мен барлығын құйып болдым. Енді пешке саламын. Сіздер өз пештеріңіздің қызуына байланысты 10-15 минутта 180 градуста пісіріп аласыздар. Менде небәрі 10 минутта пісіп шықты. Өте дәмді, жұмсақ, сондай иісі де керемет, әдемі кекс болды. Арасы да өте жұмсақ болып піседі, дәмі де тіл үйретіндей. Сіздер де рецепт бойынша жасап көріңіздер. Егер ұнаса, маған лайк басып, каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыз.